Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл 3-ші сынып математика пәні 156-шы сабақ. Сабақтың тақырыбы есептерді теңдеу құру арқылы шығар. Бірінші тапсырма: есептерді теңдеу құру арқылы шығар. А есебі: ойын-сауық орталығындағы мұз айдында бірнеше бала коньки теуіп жүрді. Оларға тағы 15 бала келіп қосылғаннан соң мұз айдында 27 бала болды. Мұз айдында алғашында неше бала коньки теуіп жүрді? Ең алдымен есептің шартын жазып аламыз. Теуіп жүрді белгісіз бала, оны x деп аламыз. Қосылды 15 бала, болды 27 бала. Есепті теңдеу құрып шығарамыз. X қосу 15 бала, болды 27 бала. X-ті табамыз. X тең 27-ден 15-ті азайтамыз. X тең 12 бала. X-тің орнына 12-ні қойып, теңдеуді тексереміз. 12 қосу 15 тең 27. Теңдеудің екі жағы да 27 тең 27-ге. Жауабы: мұз айдында алғашында 12 бала коньки теуіп жүрді. Ә есебі: Сәуле ойын-сауық орталығындағы фотосалонға 190 фотосурет шығартты. Ол осы фотосуреттердің бірнешеуін әжесіне сыйлағаннан кейін оның 125 фотосуреті қалды. Сәуле әжесіне неше фотосурет сыйлады? Есептің шарты: барлығы 190 фотосурет, қалды 125 фотосурет, сыйлады белгісіз фотосурет. Оны x деп алып теңдеу құрып шығарамыз. Сонда барлығы 190 фотосуреттен x фотосуретті азайтамыз. Сонда 125 фотосурет қалды. Енді x-ті табамыз. X тең, ол үшін 190-нан 125-ті азайтамыз. X тең 65 болады. X-тің орнына 65-ті қойып, теңдеуді тексереміз. 190 азайту 65 тең 125. Теңдеудің екі жағы да 125 тең 125. Жауабы: Сәуле әжесіне 65 фотосурет сыйлады. Екінші тапсырма: есептерге өрнек жаз. А есебі: ойын-сауық орталығын безендіру үшін 6 метрлік 14 таспа-бау және 2 метрлік 23 таспа-бау сатып алынды. Барлығы неше метр таспа-бау сатып алынды? Есептің шартын жазып алдық. Есепті өрнек құрып шығарамыз. 6 метрді 14 таспа-бауға көбейтеміз. Қосу 2 метрді 23 таспа-бауға көбейтеміз. 6-ны 14-ке көбейткенде 84 болады. Қосу 2-ні 23-ке көбейткенде 46 болады. 84-ке 46-ны қосқанда 130 метр болады. Жауабы: барлығы 130 метр таспа-бау сатып алынды. Ә есебі: қорапта 158 шар болды. Қораптан 18 шардан 4 рет алынды. Қорапта неше шар қалды? Есепті өрнек құрып шығарамыз. Болды 158 шар. Содан азайтамыз. Алынды 18 шардан 4 рет. Демек 18-ді 4-ке көбейтеміз. Сонда 158-ден азайтамыз. 18-ді 4-ке көбейткенде 72 болады. 158-ден 72-ні азайтқанда 86 болады. Жауабы: қорапта 86 шар қалды. Б есебі: әрқайсысында 25 килограммнан 4 жәшік апельсин және тағы 28 килограмм мандарин сатып алынды. Барлығы неше килограмм цитрусты жеміс сатып алынды?
Есептің шарты: апельсин 25 килограммнан 4 жәшік, мандарин 28 килограмм. Барлығы неше килограмм цитрусты жеміс сатып алынды? Есепті өрнек құрып шығарамыз. Апельсин 25 килограммнан 4 жәшік. 25-ті 4-ке көбейтеміз. Оған қосамыз, мандарин 28 килограмм. 25-ті 4-ке көбейткенде 100 болады. 100-ге 28-ді қосамыз, 128 болады. Килограмм деп жазамыз. Жауабы: барлығы 128 килограмм цитрусты жеміс сатып алынды. Үшінші тапсырма: есептерді теңдеу құру арқылы шығар. А есебі: Гаухардың туған күніне бірнеше ұл және 12 қыз келді. Егер барлығы 28 бала келген болса, онда туған күнге неше ұл келді? Есептің шарты: қыздар 12, ұлдардың саны белгісіз, оны x деп аламыз. Және барлығы 28 бала. Есепті теңдеу құрып шығарамыз. X қосу 12 тең 28 болады. X-ті табамыз. X тең, ол үшін 28-ден 12-ні азайтамыз. X тең 16 болады. X-тің орнына 16-ны қойып, теңдеуді тексереміз. 16 қосу 12 тең 28. Теңдеудің екі жағы да 28 тең 28-ге. Жауабы: туған күнге 16 ұл келді. Ә есебі: бір костюмге 4 метр мата жұмсалды. 32 метр матадан осындай бірнеше костюм тігілді. Неше костюм тігілді? Есепті теңдеу құрып шығарамыз. X костюмді 4-ке көбейтеміз, тең 32 метр болады. X-ті табамыз. X тең, ол үшін 32-ні 4-ке бөлеміз. 32 бөлу 4. X тең, 32-ні 4-ке бөлгенде 8 болады. X-тің орнына 8-ді қойып, теңдеуді тексереміз. 8 көбейту 4 тең 32. 32 тең 32. Жауабы: 8 костюм тігілді. Төртінші тапсырма: өрнектердің мәнін тап. Бізге өрнек берілген, жақша ішінде А қосу Б, жақша жабылған көбейту С. Ал мұнда кестеде А-ның, Б-ның және С-ның мәндері берілген. Осыларды орындарына қойып, өрнектің мәнін табамыз. Бірінші: А 124-ке тең, 124 қосу Б. Б 229-ға тең. Жақшаға аламыз, көбейту С. С 2-ге тең. Бірінші жақшаның ішін есептеп аламыз. 124-ке 229-ды қосамыз. 353 болады. 353. Екінші амал көбейту амалы. 353-ді 2-ге көбейтеміз. Тең 706 болады. Келесі: А 95-ке тең, қосу Б 189-ға тең. 189. Көбейту С 3-ке тең. Тағы да бірінші жақшаның ішін орындап аламыз. 95-ке 189-ды қосамыз. 284 болады. Оны 3-ке көбейтеміз. 284-ті 3-ке көбейткенде 852 болады. Келесі: А 145-ке тең, қосу Б 78-ге тең, көбейту С 4-ке тең. Тағы да жақшаның ішін орындап аламыз. 145-ке 78-ді қосамыз. 223 болады. Оны 4-ке көбейтеміз. 892 болады. Бесінші тапсырма: белгісіз санды X әрпімен белгілеп, теңдеу жаз және оны шеш. А есебі:
Егер белгісіз санға 25-ті қоссаң, онда 635 саны шығады. Теңдеу құрамыз. Егер белгісіз санды x деп аламыз, x-қа 25-ті қосқанда 635 саны шығады. X-ті табамыз. X тең 635-тен 25-ті азайтамыз. X тең 610 болады. Енді x-тің орнына 610-ды қойып, теңдеуді тексереміз. 610 қосу 25 тең 635-ке. Теңдеудің екі жағы да 635 тең 635-ке. Ә есебі, егер белгісіз санды 6 есе арттырсаң, онда 96 саны шығады. Белгісіз санды x деп аламыз. X-ті 6 есе арттырамыз. Демек 6-ға көбейтеміз. Сонда 96 саны шығады. X-ті табамыз. X тең 96-ны 6-ға бөлеміз. X тең 16-ға. X-тің орнына 16-ны қойып, теңдеуді тексереміз. 16 көбейту 6 тең 96. Теңдеудің екі жағы да 96 тең 96-ға. Б есебі, егер белгісіз саннан 36-ны азайтсаң, онда 714 саны шығады. Белгісіз санды x деп аламыз, x-тан 36-ны азайтамыз. Сонда 714 шығады. X-ті табамыз. X тең, ол үшін 714-ке 36-ны қосамыз. X тең 750 болады. X-тің орнына 750-ді қойып, теңдеуді тексереміз. 750 азайту 36 тең 714. Теңдеудің екі жағы да 714 тең 714-ке. В есебі, егер белгісіз санды 5 есе кемітсең, онда 103 саны шығады. Белгісіз санды x деп аламыз. X-ті 5 есе кемітеміз, яғни 5-ке бөлеміз. Сонда 103 саны шығады. X-ті табамыз. X тең, оны анықтау үшін 103-ті 5-ке көбейтеміз. 103 көбейту 5. X тең 103-ті 5-ке көбейткенде 515 болады. X-тің орнына 515-ті қойып, теңдеуді тексереміз. 515 бөлу 5 тең 103. Теңдеудің екі жағы да 103 тең 103-ке. 6-шы А есебі. Қойылымға 6-шы тапсырма А нұсқасы. Қойылымға әртүрлі сыныптың оқушылары келді. Диаграмма бойынша сұрақтар құрастырып, оларды топ мүшелеріне қой. Мұнда 1-ші А сыныптан 4-ші Ә сыныпке дейінгі сыныптар келген. Ал мұнда олардың сатып алған билеттерінің саны берілген. Осы диаграммаға қарап, топ мүшелеріне әртүрлі сұрақтар құрастыруға болады. Мысалы, ең көп билетті қай сынып сатып алды? Мұнда қараймыз, 2-ші А сыныбы, міне 18 билет сатып алған екен. Ал ең аз билетті қай сынып сатып алды? Мұнда қараймыз, 2-ші Ә сыныбы. 2-ші Ә сыныбы 8 билет сатып алған екен. Демек, ең аз билетті осы 2-ші Ә сыныбы сатып алған екен. Және 16 билетті қай сынып сатып алды? Мұнда қараймыз, 3-ші А сыныбы 16 билет сатып алды. Тағы сұрақ, 4-ші Ә сыныбы және 4-ші А сыныптары 2 сынып барлығы қанша билет сатып алды? Ол үшін мұнда 4-ші Ә сыныбына қараймыз. 4-ші Ә сыныбы 10 билет сатып алды.
4-ші А сыныбы 12 билет сатып алды. Екеуін қосқанда 22 билет болады. Осылай әртүрлі сұрақтар құрастырсаңдар болады. 7-ші тапсырма. Амалдардың орындалу ретін анықта және есепте. Бірінші есепте бірінші көбейту амалы, екінші бөлу амалы, үшінші бөлу амалы, төртінші қосу, бесінші азайту амалы орындалады. 234-ті 2-ге көбейткенде 468 болады, 340-ті 5-ге бөлгенде 68, үшінші амал 924-ті 4-ге бөлеміз, 231 болады. 468-ді 68-ге қосқанда 536 болады. 536-дан 231-ді азайтқанда 305 болады. Өрнектің мәні 305-ге тең. Келесі есепте бірінші көбейту, екінші көбейту, үшінші бөлу амалы орындалады. Төртінші азайту, бесінші қосу амалы. Бірінші 267-ні 3-ге көбейтеміз, 801 болады. Екінші 308-ді 2-ге көбейтеміз, 616 болады. Үшінші 840-ді 5-ге бөлеміз, 168. Төртінші амал 801-ден 616-ны азайтамыз, 185 болады. Бесінші амал 185-ге 168-ді қосамыз, 353 болады. Өрнектің мәні 353-ге тең. 8-ші тапсырма. Егер бір цифрды бір реттен артық қолдануға болмайтын болса, онда 1, 3, 5, 7 цифрларынан қанша 3 таңбалы сан жазуға болады. Сонда 1, 3, 5, 7 сандарын пайдаланып, осы сандарды жазуға болады. 135, 153, 137, 173, 157, 175. Келесі 3-тен басталатын сандар 315, 351, 317, 371, 357, 375. Келесі 5-тен басталатын 513, 531, 517, 571, 537, 573. 713, 731, 715, 751, 735, 753. Барлығын қосқанда 24 сан жазуға болады. Балалар, осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Сабақ түсінікті болса, міндетті түрде осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп алуды ұмытпаңдар. Келесі сабақтарда кездескенше.